Достар, сіздермен бүгін мен, Олжас. Ойға деген арнасына қош келдіңіздер. Менің қасымда Диас бар. Диас, амандасып жібер. Сәлем, сәлем, қалайсыңдар, достар? Мен атым Диас. Иә, бұл Диас. Енді Мираспен танысамыз. Мирас амандасайын деп жатыр. Енді Нұрасқа кезек береміз. Бәріне сәлем, достар! Бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Енді біздер, достар, бүгін не істейміз? Ұмытып. Достар, енді біз не істейміз? Бүгін біздер мынандай шарт қойдық. Қазір біз Диас екеуміз, екеуміз бөлектеніп, екеуміз зомби кетеміз. Жоқса, екеуміз бөлектеніп кетіп қаламыз. Бөлектеніп кетіп қалғаннан кейін біздер не істейміз сосын? Андай выживать етеміз да, 15 минуттың арасында выживать етіп, андай, в общем, алмаз тауып, бірдеңе заттар істеп, сосын Нұрас пен Мирас екеуі жан жаққа шашырап кетеміз да, одан кейін бір жерге жиналып, уақытты қойып, одан кейін төбелес бастаймыз. Давай, онда ше, біз бастаймыз. Go! Кеттік, Мирас, Диас, үстімнен жүр. Е, ұзаққа кету жоқ, ананы айтып қояйын. Алыстамаңдар, қатты алыстамаңдар. Диас, ағаш жина, давай енді. Ағаш? Иә, достар, арнаға лайк басып, тіркелуді ұмытпаймыз. Иә. Менің инстам осы описанияда қалдырып кетемін, обязательно. Тағы не істейтін боламын? Достар, мен енді челлендж түсіремін ма деп ойлап тұр едім енді. Майнкрафт түсіп қалдым бүгін. Негізі көптен видео шықпай кетті, шортстар қойып қойдым. Алдыңғы екі видеоны өшіріп тастадым. Андай закрытый болып қалған екен. Оны қойшы да өшіріп тастадым да, кейін басқа видео қайтадан салып жатырмын енді. Достар, бүгін видео ұзаққа созылмайды. Нормально бір примерно 20 минут деп жатыр. Мен андай бөлек-бөлек қылып түсіруім мүмкін. Сол үшін арнаға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Достар, біз қазір 15 минуттың арасына істеп тастаймыз, одан кейін бастаймыз. Міне, уже уақыт кетіп жатыр. Уже 2 минут болды қазір. Ағаш. Иә. Ағаш. Достар, біздер неге андай Майнкрафт ойнап жатырмық десеңіздер, мұндай Майнкрафт бізге жақпай жатыр. Жақпай жатыр емес, жағады. Просто біз ондай ойнап ойнап шаршап кеттік. Мынандай кәдімгі Майнкрафттарға ойнайық деп ойнағымыз келді, сосын ойнай салдық. Міне, өте әдемі жерді ашқан екен. Үй құру жоғынан, негізі үй құру жоғынан андай. В общем, не істейміз қазір? Қазір бірден бір біріңді ұрып кетпеңдер, ей. Бір жерге кезек андай өзім 15 минуттан кейін басталады. Одан кейін сосын барып төбелес бастаймыз. Біз оған дейін қазір выживать етіп, бәрін істеп істейміз ғой. Шахтаға кіріп, иә. Одан кейін шахтаға кіріп, Давай, мен өзіме. Ағаш кімге берейін? Ағаш. Обязательно ойынды ортасына өшіреміз, достар. Мен посетим. Достар, жоқ, мен 10-20 минут дегенде мен уақытты андай паузаға қойып, в общем, сөйтіп қыса қыса түсіретін боламын. Бұл видео 15 минуттан артық шықпау керек деп ойлаймын мен енді. Ауыл шықпаса екен, ауыл шықпаса жақсы болады. Ауыл шықпау менің арманым ғой, осыны жүрген. Ағаш керек па, кімге керек? Ағаш жинай бер, ешкімге берме, аллаға берме. Тек екеуміз ғана ағаш істейміз. Мінекей, өздері бөлек істейді. Қар жинап келемін, Нұрас. Қар болды ма? Күрекпен алмады. Мирас онша көп сөйлемейтін батыр, Е, құрсай, құрсай. Бұзық болма, бұзық бала, неме қалай? Достар, Диас тез ағаш жинады да, мен оны андай шахта іздеп келіп, шахтаға түсіп, Менде миллион ағаш бар ғой. Иә, сол ағаштардың бәрін істей бер. Мынау керек емес мына. Шахта пахта бар. Құм жинаймын. Қар бола ма, не? Жоқ, қар андай бола ма, не? Атыла ма? Күрекпен? Күрекпен жинайсың. А, күрекпен жинаймыз да. Құммен тезесің. Ой, шахта іздеу керек маған, жеге шахта. Опа, шахта таптым, жеге мен осы шахтаға кіріп. Адасып қалма. Атылады екен. Ойбай. Шахтаға барып, Я алмаз тапты, алмаз. Алмаз деген тапты, бұл осыны Бес тап көрдің бе? басып тастап, мынаны былай істеп, қар жарақ істейміз. Мынаны былай істейміз. Кирка табамыз. Қылыш табамыз. Мирас, Диас, сен андай балта істеп, ағаштар сындыра бер, мен оны былай сындырып алайын. Мен істеймін ба? Үй істеме сен, андай ағаштарды сындыр, ауқаттарды жинап таста. Ауқат. Екі жұмысқа. Нужниктар қолдан жинасай. Е, үш. Достар, алдыңғы кейінгі уақытта мен видео түсіремін, влог түсіремін, Ала, Standoff мұны деген жаман ойындар қосады. түсіремін, хоррор ойын түсіремін. Ол үшін маған лайк керек, просмотр жинау керек, просмотр жа монтаждап салатын боламын видеоны. Видеоны әнеде монтаждап салатын болатын боламын. Егер видео қызық болмай жатса, маған айтыңыздар, мен одан да күшті видеолар түсіретін боламын. Ол уже көмір таптым мен. Уже басталып жатыр, уже басталып жатыр, достар, мінекей. Ешкім ешкімге жәрдем берілмейді. Тас қараңғы. Заман қосады ғой сосқа. Көрінбей жатыр ма сіздерге? Яркісі? Қар жетеді. Менде бес тамақ. Redmi. Бес сосқа бар. Төрт ұстап Бес бес. сосқа бар. Охо, міне. Ойбай. Уже мен железо таптым, достар, мынаны қараңыздар. Ойбай, маған андай қылыш. Уже скелет қақпаңды алам екен, атып Андай көрейін. керек қой, андай керек қой, андай керек қой. Тоқта, тоқта. Мынаны қоямыз, аламыз да. Шық, міне, достар, маған бұл дым емес қой. Лайк басып кетеміз, достар, ол үшін лайк басып. Үшін лайк басамыз, осы үшін лайк, лайк, лайк. Лайк, комментарий дей ме? Лайк. Болды, бір кровать дайын. Мына жақта железо көп қой. Кәне? Ё-моё. Достар, бол, мен баймын. Ана ұтамыз бүгін. О, Диас, Мирас дегендерді Неше ұтпаймыз. барсың? Менде бес тамақ бар. Бес тамақ. Иә, тамақты жинап, ағаштар көп жинап. Келсей. Бүгін железо таптым. Біреу бар, соны ал. Біреу Жаңағы бар. шақты жердегі ме? Мен қазинем бар. Күрек бір жина, күрек бір. Күрек? Жоқ, менде күрек. Менде қанша ақша бар? Тағы үшеу Ақша жина да болды, болды. төсек дайын. Қанша не бар десе, кім атып отыр? Әдемі шақты, мен әдемі шақты таптым, достар. Эме біреу. Ай, достар, достар. Мына жақта еще көмір да көп. Айтпақшы, достар, ораза қабыл болсын. Сіздерге айт, есіме түсіп кетті, оразаларыңыз қабыл болсын ұстаған. Ендеше бізде видеоға көрісеміз. Мен орыс тұтқан жоқпын. Ну, бату жоқ ғой сосқа. Көрген өз О, алтын. Алмаз не шлем? Қой, ей, өтірік. Алмаз шлем саған еш бермейді. Нұржас қаяқта? Түн батып жатыр. Түн батып жатыр. Ha, железо тапсам. Үйге кел, бұл факел жасап аламыз. Үй жасақ. Сөйтіп факел Түн болып жатыр. істейміз де. Иә. Барамын. Үй жасайшы. Железо табамын. Мирас, Диас, үй сала бер. Мен факелдер апарамын, көмір апарамын. Мен жердің астына не саламын. Мирас, өтініш, сені алыңдашы жіберші хотя бы, ей. Амандасып кетмей, амандасқым келмейді. Бір жүн дайын Ұялады, десе, ұялады. бір кровать. Бұл ұялады Мирасым. Бірақ сөйлейді, бірақ. Бірақ сөйлейді. Бірақ ұялады. Ей, отты үйге не алып келші? Сен кел бірінші. Нұржас. Не алып келші? Не ілетін бірін алып келші. Көмір, көмір ма? Жарыққа, жарыққа, Біраз апарамын. Факел. жарыққа. Факел алып келші. Қап қараңғы болып кетті. Мен жердің астынан соғып. Мен жолым жауып тастады, достар. Мен жолым тастады. Железо. Ойбай, мына жақта зомби салып жасайды қазір. Мен мына жақта тұрмын. Достар, железо тауып жатырмын, железо, железо. Ойбай, железо көп қой мына жақта, е? Бізде бір Бүгін біз бай, бай. Алар уже өліп жатыр. Уже өледі, көрдіңдер ме? Уже өледі. Бізден емес, қолдан әкеліп келеді да. Крипер өтіп кетті салады. Елу өте крипер. Яркісін тұрып қойдым, өйткені сіздерге көрінбей қалуы мүмкін деп. Обязательно төбеге қарап жүру керек, обязательно төбеге. Мен әлі шахтадамын. Бұл шахтадан кес. Жарық жақтан шығып. Кес, ол зомбиға кіреді. Шықшы, шықшы. Мен шахта қазып отырмын, шахта. Тағы железо. Кес, не ол факел Железо таптың ба? көп тұр, железо көп. Железо көп, мына қара. Қане железо? Менде. Байымыз біздер, ей. Біз полныйға андай железный. Мен дәуете берейін ба, әйелі? Қанша железаларың бар? Айтайын ба? 20. Сынып қалсақ қой. Мен әдемі шахтаға келген екенмін өзімде. Факел істеп қояйын. Ала бер. Е, Олжас, бізге де факел алып берші. Иә, алып барамын. Менде факелге көмір көп. Қап қараңғы зомбилер Железо, шығып. Еще железо, еще железо менде. Тағы да железо бар менде. Железо тоқтамайды бізде. Ойбай, екен. Өзіме не істей алайыншы мен? Нем қайда еді менің? Ё-моё, менде нем жоқ па не? Кім? Ё-моё. Қалдық. Бітпей шахта. Мына аламыз, сатаннан аламыз, одан кейін факел, факел где? Где факел? Е, кім жатады? Тез ойнады, ойладың ба? Давай енді тез не бол? Тез шық енді. Неге? Шық деген андай қыл да, не қылсай, бірден бірден ойнатсай. Тағы орныңа бар да. Заттарыңды ал тез тез. Тауардасың ғой мен сізді. Жаңа өлген жеріңе бар. Білмеймін. Шыққан жеріңе бар, өлген жеріңе. Мирас бүйтіп қазбай шахтаны. Достар, қазір менде 4 минут қалды, достар, 4 минут қалды, 4 минут. Барайын ба? Сен келші. Қазір барамын мен. Факел. Мен қай жақтан келдім, мен шығуым керек қазір. Ё-моё, мен қалай шығамын мен? Диасты өлтіріп кетеміз. Ей! Бар, өлтіре алмайсың. Жоқ жоғынан да өлтіріп кетіп. Бара барамын мен қазір, бара жатырмын, қазір бара Өліп қалса сен өлесің. мен уже шығып келе Үйіңе сындырып жек. Міне. Мен біріктім ғой, міне қара. Заттарын алсайшы енді барып. Е. Шықтым, достар, мен шықтым. Мен шықтым, шықтым. Ой, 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 ой. Көрмей, көрмей, көрмей. Ат, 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 ат. Өлтірсің ба, жоқ па? Мұны, Булыжниктер жинап Нұржас, ең бастысы. оған. Қорғанып қорғанып жүресің солармен. Түсіндің бе? Біз қазір аға үйден шықпасақ та бола ма? Қарным аш отыр, достар, қарным аш отыр. Мен қарным жоқ. Тоқты. Ол бір 5 минут қосып қойдым. Крипермен, крипермен, крипермен. Жоқ, 5 минут болмайды. Мен қарным тоқтыған ба? Конкретно 15 минут. Мен Е, қарным тамақ жеп ал. Кім? Сен заттарыңа бар тез, Мирас, кім, Диас. Е, білмеймін. Сандықта бір рет тұр піскен. Е, шахтаға түстім. Мирас, түс. О, Мирас. Мирас. Ой, ё-моё. Мен қайдамын, мен қайдамын? Түс. Е, мен қайдамын, жиги? Меқа ой, меқа ой. Мен қайдамын мен, ей? Сейчас. Мен орманда да жүрмін ғой. Қайда келіпсің? Ой, мен қайдамын, ей? Диас, заттарыңды алсай тез, мен қазір өліп қаламыз анадан біз, ей. Жоқ, мен қайдамын? Қайдасың енді, Нұржас? Түсіп жатырмын. Мен таппай қалдым сендерді, ей. Ё-моё, мен қымаз ғой. Ё-моё, достар, жеңетін сияқтымыз что-то. Болды, біреу ақ қалмады. Ананы дұрыс жер қоймадың ба? Достар, мен қайдамын вообще? Мынау қай жақ мынау? Мына жерге қойдым. Мынау қай жақ вообще? Жетеудің. Бір железо. Е, қайдасыңдар, е? Кім? Ар жақтан қар көрінді ғой. Ә, міне көрдім сендерді. Жақ, О, таптым. Достар, таптым оларды. Достар, таптым мен оларды. Енді үй жасап алып, мына ярко түсіріп қояйық енді, керегі жоқ. Үй жасап отырмын. Қайдасың? Заттарыңды алдың ба? Иә. Бәрін алдың ба, точно? Бәрін алдым. Істеп беремін бейін. Қанша Мен саған қарай бара жатырмын қазір. Тез үй жаса. Бар, іздей бер де. Сындыр да. Тез, тез, тез. Ей, шыға алмай қалма. Ойбай, крипер жүр. Е, не жүр, скелет жүр, скелет. Осы үй. Зіңк, зіңк. Мен үстін жауып отырмын. Ана қақтан түсіп еді. Үстін. От қойшы, от. Е, мен гүл түсі. Е, нақ алмадың ба шетке? Кесейін, Мирас сені. Уф, мен заңда. Факел істеп келейінші, ә, өтірік. Бізде факел алып күшті. Болды біздің. Мына сындырып тас. Болды, біздің андай зат кіретін шығатын жерлер бар ғой. Сен де керек аламын ана Сен 2 тағы сағат. 10 минут қосасың ау. 10 минут болмайды. Өздерің айт, болды. Конкретно болды ма? Болды, короче. Саған 15 минут деген жоқсың, өзің Мына железаның бәрін мына өткіземіз да, мынаны аламыз да. Мына бәрін күйдіре саламыз. Тамақтар бар ма? Тамақтар дес, тамақтар. Менде алты тамақ бар. Ағаштың бәрі жина. Алты тамақ бар. Қалай Заттарын берейін ба? сал, мынаған заттарын сал. Заттарын салып қоямын. Давай, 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 давай. Қақтасың Нұржас. Ит керек емес. Менде есік бар. Есік керек жоқ, есік Менде керек жоқ. көп есік бар. Тоқтап тұрсай сен. Сандыққа заттарын сал, тез. Заттарын сандыққа сал.